Отау құрып, балалы болып, бірақ кейін ажырасып кететіндер көп. Ал жесір әйел мен жетім балаға алимент төлегісі келетіндер аз. Қазір бізде 209 мыңдай азамат ай сайын алимент төлеуі тиіс. Бірақ олардың тең жартысы әкелік міндетін орындамай отыр. Енді балаларына атүсті қарап, 3 ай ішінде алимент төлемеген борышкер 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Еліміздің іс жүргізуді жетілдіру мәселелері бойынша заңға осындай өзгерту енгізілді. Бұған қоса алимент төлемеген жеке тұлғаның ел аумағынан алыстауына мүмкіндік берілмейді. Қазірдің өзінде 65 мың борышкерге шетелге шығуға тыйым салынды. Енді алимент өндіру өнбейтін тірлік емес, қатал заңның арқасында қалыпқа келетін құбылысқа айналмақ. Заңға енгізілген өзгертулер мен толықтырулар елдегі сот орындаушыларының мәртебесін көтеру мен құзыретін кеңейтуді көздейді. Неке және отбасы кодексінде, кодексімен біздің өзіміздің заңымыздың арасында қайырма қайшылықтар болған. Өйткені алимент бойынша борышкерлердің есептік сандары бойынша. Бұлға дейін егер минималды есептік көрсеткіштен саналған болса, ендігі қазіргі таңда республика бойынша орталық есеппен саналады.